Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушы білімгерлер. Бүгінгі пән бойынша 9-шы тақырып. Тақырып атауы оқытудың интерактивті технологияларын оқыту тәрбие үрдісінде тиімді пайдалану. Жалпы интерактивтік оқыту дегеніміз не, ол не үшін қажет және оны қалай қолдану керек деген сияқты интерактивті оқыту туралы мәселелерді біз алғашқы дәрістерде қарастырып өттік. Өйткені интерактивті деген ол интербелсенді жаңаша тәсілдер, жаңаша технологияларды қолдану болады. Интерактивті оқыту дегеніміз ол белсенді әдістерді сабақта үздіксіз қолдана отырып, демократиялық қоғамға қажетті белсенділік дағдысын шыңдап дамыту болып табылады. Интерактивті сөзі бізге ағылшын тілінен интеракт деген сөзден келген. Интер бұл өзара акт, әрекет ету деген, өзара әрекет ету деген сөзді мағынасын білдіреді. Технологияны қолдану барысында тыңдаушылардың әрекетінде баламалықтардың болуы, яғни басқа да нұсқалар, қай технологияны таңдау өз еркінде, технологияларды меңгеруді технологиялық жағдайға ұйымдастыру, технологиямен толық жұмыс жасауға оны толық меңгерген кейін кірістіру, өз әрекетіне үнемі сыни баға беріп отыру. Интерактивті әдісті зерттемес бұрын біз оқыту әдістеріне толығымен тоқталамыз. Үш әдісті бөліп айтуымызға болады. Бірінші схемасы, яғни пассивный метод дейміз. Әдістің тиімді емес енді пассивті түрі, яғни мұғалім, оқушы. Осындай схема сызба түрінде беріледі. Екінші ол активті тәсіл, активный метод дейді. Ол жерде мұғалім, оқушы, яғни бұл жерден сызбадан көріп отқандай бір-бірімен кері байланыс. Үшінші сызба ол интерактивті тәсіл, интербелсенді тәсіл. Мұғалім, оқушы, бұл жерде қарап отырсаңыздар, өздері оқушылар мен мұғалімдер арасында кері байланысты байқауға болады. Интерактивті әдістеме не үшін қолданылады? Жалпы өзара қатынас үрдісінде білім беру нәтижелі болады. Оқушылар пікірталас кезінде білгендерін үйреніп, есте сақтай алады. Оқушылар ақпарат алып қана қоймай, шешімді табу жолымен, шешімнің дұрыстығымен, бұл ойдың ұсынылған нұсқалардың ішіндегі ең жақсысы екендігін қисынды түсіндіре білу керек және өз ойларын дәлелдей білу қажет. Интерактивті оқыту дегеніміз ол белсенді әдістерді сабақта үздіксіз қолдана отырып, демократиялық қоғамға қажетті белсенділік дағдысын шыңдап дамыту. Сонымен интерактивті ол топтық жұмыс, ұжымдық жұмыс, жұппен жұмыс, дөңгелек стол, пікірталас, дебат, пікірсайыстар кіріп жатады. Белсенділік, өздеріңіз көріп отырғандай сызбадан, сабақ кезінде оқушылардың өзара және оқушы мен мұғалімнің арасында қатынастың мейлінше көп болуын оқытудың және білім берудің интерактивті әдіс деп атайды. Мұндай ара қатынас әдетте қандай да бір проблемаларды шешу жолдары мен ұсынылған шешімнің қаншалықты көңілге қонымды екенін талқылау арқылы жүреді. Бұл жерде проблеманы шешу үрдісінің маңыздылығы кейде оның шешімінде артықтау екен ұғынған маңызды болады. Себебі интерактивті әдістеменің мақсаты қай жай ақпарат беріп қана қоймай, оқушылардың өздігінен жауап іздеуге бейімдеу, дағдыландыру болып табылады. Білім беру үрдісінде оқушылардың қарым-қатынасы мұғаліммен, басқа оқушылармен, шақырылған адамдармен, шағын топпен 3-4-5 оқушы, оқушылар тобымен әлеуметтік топтар, үлкен топпен рөлдік ойындар және техника түрлері сияқты. Интерактивті әдіс не үшін қолданылады? Өзара қатынас үрдісінде білім беру нәтижелі болады. Оқушылар пікірталас кезінде білгендерін үйреніп есте сақтай алады. Бұл әдісті ОСМ-қ деп атаймыз. Өзара әрекет арқылы ұтымды нәтижелерге жету құралдары. Тәжірибеде мысал келтірейік. Бірінші қадам мұғалім тақырыбаты кезеңдерін айтып берді. Бұл интерактивті әдістің бірінші сатысы. Екінші қадам мұғалім топты
2 адамнан топтасын ұйымдастырат және әр кезең бойынша жоспар құру тапсырады. 3-ші қадам мұғалім жұптық топ жауаптарын тексереді. Одан соң әрбір оқушыға жеке жұмысты орындауға тест түрінде немесе басқа да түрінде тапсырады. Жұмыс істеудің жалпы тәртібі: 1-ші дайындық. Оқушыларға әртүрлі тапсырмаларды орындату арқылы қандай да ұғымдарды бекіту керектігін алдын ала анықтау арқылы тапсырманы талдау. Одан кейін тапсырманың құрылымы сіздің сыныбыңыздың деңгейіне сәйкес келін анықтау. Берілген тапсырманы талқылату, балаларға түсініксіз жерлерді түсіндіру, топтың құрамын анықтау. Оқушылар жұмыс істей бастайды, мұғалім сыныптың соңында күтеді, топтардың жұмысын бақылайды, шағын топтарды талқылайды, талқылау барысында аяқталады, түйін жасау, қорытынды шығару жұмыстары жүреді. Жұмыс істеудің жалпы тәртібі осындай. Оқушылар өз ойлары мен идеяларын еркін айтуға ұмтылу үшін мұғалім келесі әдісті қолдануға болады. Олардың айтқан пікірі үшін үнемі алғысыңызды білдіру керек. Олардың жауабы дұрыс емес деп айтпау керек. Бұның орнына басқа оқушылар бұл пікірмен келісетіндігін немесе келіспейтіндігін сұрау қажет. Енжар оқушылардың пікірін жиі сұрау керек. Себебі кейбір оқушылар енжар көрінгенмен басқаларға ұқсамайтын ерекше пікірлері мен ойлары болуы мүмкін. Сонымен біз интерактивті әдістер түрлерін, миға шуабул, рольдік ойындар, кішкене топта жұмыс жасау, пікірталас, дебат, тренинг сияқты түрлерін алып көрсеттік. Интерактивті оқыту әдісі қалай болады? Ол проблемалық ситуация, ситуацияны шешу, шешу жолдарындағы өзара сарекетке бару сияқты схема түрінде оқушы, яғни мұғалім, білім беруші мен білім алушының арасындағы өзара әрекеттесу, мотивацияға орнату, ынталандыру, яғни материалды толығымен меңгереді, басқа оқушылармен кері байланысқа түседі. Сабақта интерактивті әдіс бойынша мынандай жұмыс ұйымдастырылады: жеке жұмыс, топтық жұмыс және жұптық жұмыс. Оның бәрі сабақ процесінде қолданылады және оңтайына қарай тиімді қолданылу керек. Бұл процестер кезінде оқушылар өзара кері байланысқа шығады. Сонымен дәрісіміз аяқтай келе оқытудың интерактивті технологияларын тиімді пайдалану жолдарын, түрлерін, формаларын көрсеттік. Назар қойып тыңдағандарыңызға алғыс айтамыз. Қош сау болыңыздар.